Деген шашлик деген зор болыпты ғой, дәмі деген күшті болыпты. Короче, айтпақшы, бүгін менің айлық алатын күнім ғой да. Ё-моё, үйді жинастырып тастау керек еді. Бүгін менің айлық алатын күнім. Так, ё-моё. Хей, барлықтарыңа сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге бүгін мен, Фәнди. Достар, бүгін сол ауылда жүрмін, қалаға деген шығып қайту керек еді. Бүгін, достар, менің айлық алатын күнім. Наконец-то айлық аламыз. Айлық алып, бүгін бір қалаға шығып қайтамын ба, білмей тұрмын ше. Кеттік енді, мэрдан айлығымызды сұрап қайтайық. Опа, жительдердің бәрі жиналып қапты ғой. Так, жительдер, қалайсыңдар? Мұрындар, тақырбастар, айлықтарың алдыңдар ма? Кім қанша алды? Е, Фенди, кет шығар, өзіміз айлығымызды ала алмай отырмық. Қалай сонда айлықтарын ала алмай отырсыңдар? Берген жоқ па мэр? Мэр шықса, е. Есігін құлыптап алған, охрана қойып алған, бізге ақшаларды бермей, өзі жеп отыр ақшалардың бәрін. Опа, так, мэр, саған не көрінейін дегені? Мэр, айтатын ештеңкең жоқ па? Е, құрындар бар менің есігімнің алдынан. Мынау деген, мынау деген, ё-моё, офигел ғой мынау, ә. Так, ё-моё, барып деген кіре салайын десем, охрана тұр. Е, кіре берем, маған бар. Е, итерме, мына охрана. Ебать, мына охрана деген жаман итеріп жүрді ғой. Так, ё-моё. Е, жительдер, мәссаған, менің де айлығым бар еді ғой бұл жерде. Короче, достар, мына мэр біздің айлығымызды жеп отыр. Ё-моё, мен сонда бір ай бойы құр босқа грядка жинадым ба? Жоқ, достар. Так, бір көріп шығайықшы, сундуктар қай жерде тұр екен. Так, ё-моё, мына жительдер қашыңдаршы, жительдер. Так, ана жерде бір сундук, мына жерде бір сундук тұр, ә. Так, ана мэр деген басқа шығайын депті. Ойбай, мэр болатын кезде қаяқтан бәріңе айлықтарын берем, ауылды жаңартам? Қаяқтан? Жолдың бәрін мен істедім ғой. Ше, берген әшейін 200 морд мал десе. Так, менде бір идея болып тұр, ол үшін кеш батқанын күту керек. Так, ё-моё, қандай идея десеңіздер, достар, мен мэрді тонап кетемін, иә, мэрді тонап кететін боламын. Сөйтіп, мына жительдермен теңмен тең бөлісіп алатын боламын. Так, ё-моё, менің заттарым қайда? Так, ё-моё, опа, міне менің маскам и потом менің өзімнің пальто киімдерім мына жерде, и менің киркам тұрды мына жерде, иә. Так, по идее, кешке қарай, кешке по-любому мына жительдер тұра береді, охрана кететін шығар деп ойлаймын. Охрана кетсе, жақсы болар еді. Барып деген кіріп, жайлап алып кетемін. Так, ё-моё, енді кеш болған, күтейік, достар. Так, кеш болса, біздер деген қазір обед болып жатыр. Кеш болғанда жительді, мэрді тонайтын боламыз. Оға шейін мен ойын ойнай тұрайын. Так, мына тамақтарымды сундукқа салып қоя салайыншы. Бірақ мына шашлик деген зор болып шығыпты. Так, мен оға шейін бір компьютер ойнай тұрайын кеш болғанша. Вот, ё-моё, е, кеш болып қалып, е, бай, кеш болып қалыпты ғой, е. Ұйықтап қалыппын ғой, дальше ұйықтай берейінші. Так, ё-моё. Е, айтпақшы, мэрді тонаймын деп едім ғой мен. Бет қолдарымды жуғайыншы, грядканың суына болсын. Уй, мынауың суы деген мұздай. Так, ё-моё, есім жидым. Достар, короче, мен мэрді тонауға шығайын деп жатырмын. Так, ана жақта жительдердің бәрі кетіп қалып. Әсіресе ана охраннигі кетіп қалса, вообще зор болар еді. Так, опа, опа. Так, тоқта, тоқта, мынаны киіп алайын. Так, опа, бетіме маскамды киіп, денелеріме заттарын киіп алдым. Енді бізге мэрді тонау қажет. Мына жақта жительдер жүр. Бұл жительдер жүре береді. Так, мына жерде бір-ақ житель қалыпты. А, жоқ, екі житель. Ух, достар, біздерде охрана жоқ. Так, мэр не істеп жатыр екен? Ё-моё, мэр тұр ғой ана жерде. Так, мэр тұр екен мына жерде. Оппана, оппана. Так, енді не істейміз, енді не істейміз? Магазин ашық. Так, торт жеп кетейік. Вообще торт жеп кеттім. Айлықтан беремін ғой қазір сәлден соң. Так, ё-моё, блин, ана мэр. Так, мэрдің көзінше тонап кетейін ба әлде? Мэр тұр, бірақ, ё-моё, мэрді қалай не істесем болады? Так, ё-моё, маған қарап тұршы анау ше. Так, ё-моё, мэр тұр ана жерде. Блин, ше, қалай тонап кетсем болады? Так, ё-моё, мен сәлден соң, сәл так күтейінші өзі. Ана мэр деген кетеді или ұйықтайды. Бірақ ол офисі, достар, анау офисі, оның үйлері бір білмеймін қай жерде екенін ше, үйлері, үйі қай жерде екенін. Так, мен сәл күтетін болам. Ұйықтап қалмасам болды. Дальше ПК ойнай тұрамын, короче, компьютер ойнай тұрамын. Ұйықтап қалмасам болды енді, ана мэрді күтіп күтіп шаршап кетпесем. Ё-моё, сағат біздерде уже 3 болып кетіпті ғой. Так, жаңа машиналар өтіп жатқан дауыс естіп едім. Мэр кетті ау, по-моему. Так, или кетпеді ме екен? Так, мына екі житель әлі тұр ғой. Опа, достар, кетіпті мына екі житель, бірақ айтып қоятын біліп тұрмын. Так, жаңа охранаға ұқсай ма ана екі житель? Так, қазір барып көрейінші. Так, иә, анау, достар, мынау охрана, жаңағы әдейі осы жерге қалдырып кеткен мэр. Короче, достар, аналар ана жақта тұрған кезде мен оны жайлап ше, қалай не істесем болады? Так, опа, ё-моё, дауыс шықпаса болды. Хоппа, опа, ё-моё, ух. Так, мәссаған, мен шалкерлер, шалкерді алуды ұмытып кеттім ше. Так, а ведь менде не бар ғой? Так, шалкерім қайда? Шалкер, шалкер, шалкер. Так, ё-моё, шалкерлер кән, аналар келіп қалмаса. Ой, ящик шалкера тұр. Так, опа, мынау өзінің ақшасы, по идее, бәрін алып аламыз, дым қалдырмай алып аламыз. Так, мынау бізге алмаз бермейді, ол алмаз өзінің ақшалары, но бізге бәрібір алып кете береміз, өйткені ол біздің ақшамызды жеді ғой, біз де оның ақшасын жейік. Ал барлығын алып кетеміз. Біздің ақшалар осы немесе ана сундукта тұр ше. Так, или осы изумрудтар біздің ақшамыз, білмеймін. Короче, жительдерге таратып беретін болам. Өзім алады деп ойлап қалмаңдар, достар, бұның бәрін жительдерге таратып берем. Так, опа, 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 бәрін салып алайық. Так, ё-моё, мынаның бәрін тез тез салып аламыз. Оп, опа, хопа, хопа, тез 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 салып аламыз. Аналар көріп қоймаса болды енді. Аналар көріп қойса, маған деген жағдайым жаман болады, түрмеге кетіп қалуым да мүмкін. Так, опана, и алып аламыз екінші шалкерді. Так, мына жерді қайтадан булыжникпен жауып қоятын боламыз. Так, опа, опа. Так, опа, біз дым білмейміз. Так, аналардың көзіне тағы бір рет көрініп қояйын, без палева болсын. Так, че жительдер, ұйықтамайсыңдар ма барып? Ал, уф, кетіп қалдық. Так, ё-моё, мына жерден, ё-моё, дауыс қойшы. Опа, аналар, ой, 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 біреу қарап тұр. Так, анау че-то қарап тұр ше. Так, осылайынан өткізейік. Опа, опа, опа! Ух, достар, так, еба, міне, осы ғой біздің заттардың бәрі. Мынау біздің заттар. Так, біздің изумрудтар ғой мынау. Так, бәрін алып аламыз. Так, мэр келіп қалмаса или ана охраналар келіп қалмаса болды. Так, ё-моё, мыналардың бәрін алып аламыз. Оны мен жительдермен бөлісетін боламын. Тек қана өзім әкетпеймін, жительдермен бөлісетін боламын. Так, ё-моё, хоп, хоп, опа! Өзіне осындай ақша қалдырып кетейік енді. Ойбой, мына жағдайын істеп алған, компьютер алып алған. Вай, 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 вай! Так, енді қалай шығып кетеміз? Так, опа! Так, ё-моё, ашылса. Ой, блин! Так, опа, опа! Аналардың дауысы шықты. Кім жүр деген, сендерге естілді ма, білмеймін, бірақ маған естілді. Так, ё-моё, заттарымның бәрін алып кеттім. Так, ебайтаң, бәрін сақ қойып, ертең жительдерге таратып беретін болам. Хоп, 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 хоп! Опа, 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 опа деп бәрін сап тастайық. Короче, достар, осы жерден видеоны аяқтайтын боламын мен. Так, өзім де ұйықтайтын боламын, әйтпесе деген шаршап кеттім. Так, осыны ертең жительдерге таратып беремін, ешқандай өзім алмаймын. Өзім алсам, маған мені өлтіріп кетейін деп тұр ғой жительдер примерно. Так, ё-моё, ана ящик шалкер емес, ебать, мына шалкерді салып қояйын. Все, достар, мен мына броняларымды шешіп қояйыншы, үстімді қышытып жүрді ғой. Так, ё-моё, опа, опа! Енді мен ұйықтайтын боламын, тыныш ұйықтайтын боламын. Так, сіздермен болған бүгін мен, Фенди. Достар, аналар уже азан болып жатыр екен. Так, ё-моё, мен бір ұйықтап аламын ау, уже шаршап кеттім. Сіздермен болған бүгін мен, Фенди. Амандықта кездескенше, қош, сау болыңдар, достар. Так, ё-моё, ұйықтайыншы мен.